Ішімдегі өмір, әл есімде, әке таңған күнім. Бір ерекше сезім болған тұғын. Содан бері талай күндер өтті, енді бала таусылмайтын жырым. Ол ерекше тыныс берді маған, көтерілді көп алдында бағам, шыға салып анасының ішінен сезім болып ішке кірді маған. Сол ішіңде өмір сүреді екен, оған басқа бере алмайсың мекен? Ішім толып тасса да кейде сыртым оны шығара алмайды екем. Әке болып жалтырады шекем, одан басқа уайымым жоқ бөтен. Оның кірген табанына тікен жүрегіңе қадалады екен. Оның бағып қылықтарын күнде, ұйқысында күзетесің түнде. Ол жыласа жылар мандай болып, ол қуанса қуанасың бірге. Тілі шығып бұлдырайды бөседі, сол ішіңде есейеді өседі, сенің әрбір амалыңды сіңіріп, сен боласың батырда көсемі. Ішіңде олар жүреді екен сән құрып, көз тоймайды көрсетсе де сан қылық, бір қуантып кейде естен тандырып, сол ішіңнен шықпайды екен мәңгілік. Бала деген шынында да тәтті екен, бақыт деген баламен өткен сәтті екен, сол балаға әке болу лайықты, мәселенің бәрі осы гәпте екен. Әке деген асқартау боп паналы, әке деген бәйтерек боп саялы, жастайынан үлгі өнеге көрсетсең, бала сонда кеңге құшақ жаяды. Өлеңнің авторы Әбілқайыр Асылбек.